Сәлем достар, біз бүгін осындай мына жерде қуырылып жатыр пиязға. Пиязды майға қуырып жатырмын. Қызарып жатыр, оның ештеңесі етпейді. Сорпа жасаймыз. Бұл 40 минутта тұрғай. Және ет, андай ет. Және де картошка, 10 штук картошка алдым. Не үшін? Себебі ол көбірек картошка мен етпен дәмдірек болады деп ойлаймын. Және менде міне керекті нәрселер: дәмдеуіштер, тамақ, тұз және ақмай. Ақмайды мен құйып қойдым достар. Кеттік. Достар, мен жаңа томат салдым, 2 ас қасық. Одан кейін қайнаған су құйып қойдым. Міне осы бойы. Оны жақсылап араластырып қоямыз. Уақытында тағы қосып қойға болады, өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша. Мен осылай алып тұз қосайын деп жатырмын. Жалпы бір ас қасық тұз болса да жетеді. Өйткені не үшін сонша көп қосып жатырмын? Өйткені мына жерде әлі менде етім бар. Ет тұзды тартып алуы мүмкін. Бұл үшін солай жасаймыз. Мен мына жерде дәмдеуіштердің бәрін салып шықтым. Тағы кішкене тұз қосып жібердім, жарты ас қасықтай. Міне осындай болып тұр қазір. Бұны жақсылап араластырып жібереміз. Бұның жақсылап қайнағанын күтеміз.